Австрияның оңтүстік шығысында екі пойыз соқтығысып салдарынан бір адам қаза тапты, 20-дан астам кісі жарақат алған. Қатарында үш бала бар. Оқыс оқиға Лиобен қаласы маңында болған. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, пойыздардың бірі Грациядан Сарыбрюкенге бет алған, ал екіншісі қала маңындағы жолмен жүріп келе жатқан. Әзірге апаттың неден болғаны белгісіз. Қазір оқиға орнында тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр.